Бүгін Астанада өткен Қазақстан 2050 демократиялық күштердің жалпыұлттық коалициясының отырысында елбасы жолдауы талқыланды. Бас қосқан еліміздегі белді партиялардың төрағалары мен өкілдері көпшіліктің келешекте көргісі келетін кемел күні ұрпақ атты көшелі істің керуенін жалғастыру және дамудың даңғыл жолынан айнымау сияқты жолдауда айтылған мәселелерге маңыз берді. Сондықтан олар президенттің мәңгілік ел ұлттық идеясына мұрагерлік мұратпен үңілген ұлт ұтылмайды деді. Өйткені қазір Қазақстан әлемдегі өркениетті озық 30 елдің қатарына кіруді көздеп отыр. Ол үшін жұрт жұдырықтай жұмылып, бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығаруы қажет. Дамыған 30-50 мемлекеттердің арасына кіру үшін үлкен жалпыұлттық қолдау керек. Әрбір адамның сана-сезімін өзгерту, адамдарға түсіндіру не үшін ол бізге керек? Мысалы, біздің Қазақстанымыз сонда үлкен дәрежеге жетсе, онда әрбір азаматтың жағдайы көтеріледі деген сөз. Елбасы жақсы айтып кетті. Мысалы, ол тек қана экономикалық даму емес, әрбір адамның әл-ауқаты жыл сайын көтерілу керек. Үлкен мәселе.